Сәлеметсіздер ме? YouTube каналындағы құрметті менің көрермендерім. Ә, так, бүгін қараша айдың 4-і, мынау физика, теориялық физика бойынша кезекті лекциялық сабағымызды бастаймыз. Ә, Бұл сабақ қазір мынау экранда көрініп тұрған мына менің ашық сабағыма байланысты. Міне осындай ашық сабақ кеше өтті, болды, бәрі жақсы өтті, тамаша өтті. Иә, осындай сабақ кеше болды. Енді осыны жаба тұрайық. Мынау міне сол сабағымыздың тақырыбы, көріп тұрсыздар. Енді мына осы интернет арқылы, YouTube арқылы мына көрінетін ашық видео лекциялардың бір жақсы жері, мысалға бір материал экранда мен былай тез өтіп кетсе дағы, оның ешбір минусы жоқ. Өйткені сіздер кез келген былай тез өтіп кеткен жерді тоқтатып, қайтадан әлгі паузаға қойып, қайтадан көре аласыздар. Сондықтан кейбір жер былай тез өтіп кетер экранда, кейбір жер жай баяу болып өтер, онда тұрған ештеме жоқ. Жаңағы тез өтіп кеткен жерді тоқтатып қарайсыздар. Ал кейбір жерде баяулау болса, яғни оның да өзінің бір несі бар, себебі бар. Мысалға, күрделі бір формула болса, күрделі бір сондай теорема болып жатса, әрине ондай жер баяу өтеді. Мінекей мынау сұрақтарымыз, мынау мінекей әдебиет, мынау бір осы Матвеев, осы кітаптарменен мен осы бүгінгі лекция мынау негізінен мына Матвеев кітабыменен бүгінгі лекция осы Матвеевпен оқылынады. Бәрі де тамаша, жақсы кітаптар. Және де осы күнгі заманның бір жақсы жері, мына осы кітаптардың барлығының менде электронный варианттары бар. Электронный болғанда, білесіздер ғой, қазіргі кезде мынау дежавю форматы кең тараған, сосын PDF форматы кең тараған. Мен көп жағдайда анау лекция оқығанда студенттерге, магистранттарға, докторанттарға лекция оқығанда, оларда болмай жатса, өзімдегі бар осы жаңағы дежавю PDF форматтағы кітаптарды өзім студенттерге бере салып отырамын. Мынау мінекей, мынау Липген, сосын Твирпик, сол жақсы, қоры бай. Баяғы кезде естуші едік, 5, 6, 7 миллионға дейін кітаптары бар деп. Мынау Sky Hype, анау сіздер курсовой жұмыс, дипломный жұмыс, магистерский жұмыс жасағанда жаңағы ғылыми мақалалар керек болады ғой. Сол осы мына Sky Hype'тан алуға болады. Өте тамаша сайт. Енді мінекей бағана көрген тақырыптың атауы бойынша мінекей мынау М, мысалға айталық, ракета, ол мынау В оң жаққа ұшып барады, мынау ДМ бөлшек мінекей осыдан бөлініп сол жаққа кетіп барады. Мынау У осы сол бөлінген ДМ бөлшектің жылдамдығы, мынау В оңға кетіп бара жатқан мына ракетаның жылдамдығы. Мынау М үлкен ракетаның массасы, мынау ДМ сол бөлініп кетіп бара жатқан кішкентай бөлшектің массасы. Енді осы Мещерскийдің теориялық формасын қорытқанда, әуелі мынау екі уақытты қарастырады. Біреуі Т уақыты, ол алғашқы уақыт. Одан кейін мінекей мына жерде көріп тұрсыздар, қайда, міне 8-ші формула. 8-ші формулада Т плюс ДТ келесі уақыт. Сонда екеуінің арасы ДТ өте кішкентай уақыт. Енді мына жерде сіздерге мінекей бәрі көрініп тұр. Анау алғашқы масса. Енді мынау 4-ші формула,
мінекей мына жерде төртінші формула, ол ана массаның сақталу заңын көрсетеді. Яғни дм ракетаның массасы кішірейіп жатса, мынау қай жерде, бір жерде жазып едім ғой мен. Міне екінші формула, анау бөлшектің массасы, анау дм штрих бөлшектің массасы, анау ракетаның азайған массасы. Сонда ракетадан қаншама масса азайса, анау бөлшек дм штрих соншама көбейеді. Массаның сақталу заңы 4. Анау жаңа айттым, дм үлкен, мінекей нөлден кіші, ол ракетаның массасы кеміп жатқанын көрсетеді. Енді осы Мишельскийдің формуласы мынау 9. Мінекей 9, бұл енді мен сіздерге жаңағы жалпы физика курсынан белгілі, бұрыннан белгілі, жалпы физика курсынан бұрыннан белгілі әлгі импульстың сақталу заңы. Оны еске салу үшін ғана келтіріп отырмын. Бұл 9-шы формуланы жаңағы жоғарғы оқу орындарына түскендер, олар бірінші курста жалпы механикада оқиды. Ептеп аздап енді мектептерде де оқылады. Мінекей мынау 10, сонда жаңағы импульстың сақталу заңы. Мынау сол жағындағысы, мінекей мына сол жағындағысы жаңағы кейінгі уақыт т плюс dt уақытындағысы, мынау mv ол бұрынғы т уақытындағысы. Сонда міне импульстің сақталу заңы 11. Енді бұл жерде осы мына жақтағы, мінекей мына сол жақтағы мына жақшаны ашсақ, жақшаны ашқанда жаңағы не көбейтіп жақшаны ашамыз. Сонда мынау дм үлкен көбейткен дб, осы екі кішкентай дифференциалдық шама біріне бірі көбейткенде олар кішкентай болып кетеді. Яғни кішкентайды кішкентайға көбейтсең өте кішкентай болып кетеді. Сондықтан мынау дм менен дб-ның екеуі қатар келген несін мына 11-ді түрлендіргенде біз алып тастаймыз. Алып тастаймыз деуге болады. Қазақша енді лақтырып тастаймыз деуге де болады. Былай ептеп күлкілі қылып айтсақ. Не учитываем дейді, орысша айтқанда, не учитываем, ескермейміз. Сонда мына жаңағы импульстың сақталу заңы мінекей мына 14 түрінде жазылады. 14 түрінде жазылады. Енді осы 14 түрінде жазылғанды біз мынау 15 түрінде жазамыз. 15 түрінде жазамыз. Яғни біз мына дм штрихты мына жаққа дм қылып ауыстырдық. Жаңа мінекей мына жерде, қай жерде, мына жерде айттық қой, мінекей 4-ші формуланың негізінде. Сонда мінекей 15 түрінде жазылады. 15 түрінде жазылады. Так, енді одан кейін мынау 15-ші формула, мінекей сіздерге еске салып айта кетейін. Мынау кітаптарды, көптеген кітаптарда мынандай әлгі қалың дейді ғой, мынандай қалың жирный дейді. Орысша біз жирный дейміз. Мынандай қалың жирный әріппен жазғандар, олар векторлы шама деген сөз. Енді осы векторлық шама мынау жирный немен жазылғаны. Мына жерде мен соны түсінікті болу үшін векторлық шаманы әдейі бөліп жаздым. Так, енді мына жерде кешіресіздер, енді ондай сәл пәл асығыстық қате дейді ғой, асығыстық қателер бола береді. Мына жерде мынау мінекей мына м үлкен жаңағы мынаның ішінде болу керек. М үлкен мынаның ішінде болу керек, мінекей мына жерде. Мінекей, вот міне мен енді ондай әлгі асығып, қазақта айтады ғой, асығып сүгіп деп асығып сүгіп жүрген кезде кейде ондай болып қалады. Мынау мінекей мына жерде мынау былай болу керек. Ол дұрысында осылай. Мен айтады, не деуші еді, көріп қалып на ходу істеп жатқаным ғой. Так, мына жерде міне сохранить дей салайық, осыны сохранить. Міне қазір мен міне 16 мен 17-ні дұрыс түрде жаздым. Енді мынау 18 бар ғой, былай мынау у штрих деген жаңағы жазылып тұр ғой, мінекей. Егер де біз өзіміздің анау бақылап қарап тұрған координат, біз енді мына жерде мінекей қараңыздар, қазір түсіндіріп айтайын. Мінекей мына жерде біз мына былай қарай, міне менің мына неде экранда қолым көрініп тұр ма, мінекей мынау біз уды былай солға қарай кетіп бара жатқан
ды- біз сырттан қарап тұрмыз. Внешний координатная система дейді. Мынау В оңға кетіп барады, былай қарай оңға кетіп барады. Мынау В оңға кетіп барады. Мынау солға. А біз сыртқары внешний, сырттан қарап отырмыз. Ал егер де біз жаңағы өзі қазақша айтқанда ракетаның үстіне мініп алып дейміз ғой енді. Координатная система, совмещенная с самой ракетой. Ракетаның өзімен бірлескен, сонымен бірлесіп кеткен координатный жүйеге ауыссақ, онда мынандай 18 деген түрлендіру жасау керек жылдамдыққа. Мынау тағы да қайталаймыз, мынау жерде мынау жирный қалың қылып жазылған, ол векторлы түрде. Шын мәнінде, егер де біз мына жерде скалерлі түрде жазатын болсақ, онда мына жерде минус болады. Мына жерде векторлы түрде жазғанда оны плюс қылып жаза салған. Енді оны өздеріңіз енді былай ғой, кез келген сабақты, материалды түсіну үшін өзі әлгі мынандай сөз бар өзі, домашняя проработка дейді. Домашняя проработка, домашняя разработка дейді. Яғни мысалға мен өзім де сөйтем, сіздерге осы лекциялық сабаққа дайындалғанда қолыма қалам алып, қаламсап алып, мына формулаларды қайтадан әлгі перепроверяю дейді ғой, сондай қайталап тексеріп, сонда анау қағазға жазып, қазақша айтқанда шимай шатақ жұмыспен енді черновой жұмыс дейді ғой, енді черновой жұмыс, қазақтар оны қара жұмыс дейді, қара жұмыс, шимай шатақ жұмыс. Сондай мен де көп айналсам, өйткені анау кітапта жазылған ол одно, ал енді өзің шын мәнінде солай ма деп, всегда анау ғалым адамдар, оқытушылар, ғалымдар, мұғалімдер ылғи өздері сондай қағазбенен көп жұмыс жасайды. Сонда мен өзім қағазбенен жасағанда мынау былай скалялы түрде жазса, мына жерде минус болып кету керек. Ал векторлы түрде ол былайша айтқанда былай, әлгі бір вектор оңға кетіп барады, бір вектор соңға кетіп барады. Бірақ сен оны оң мен солды, оңға кетіп бара жатқанды, солға кетіп бара жатқанды, сен оңға кетіп бара жатқаннан алуың керек шын мәнінде. А векторлы түрде жазылғанда екеуін плюс қылып жаза салады. Мінекей осындай, мен осы сіздердің сабаққа дайындалған кезде осындай бір орыстар хитрость дейді, қазақша қулық дейді ғой енді. Осындай бір қулықтар болады. Соны мен өзім разбирать етіп, дақаса түсініп алдым. Қысқасын айтқанда, мына 18-ші формула сыртқары внешний қозғалмайтын координатный жүйеден ракетаның ішіне, ракетамен бірге қозғалатын координатный жүйеге ауысатын формула, мына 18. Сонда мінекей өстіп сол ауысқан немен жазғанда, мына жаңағы қысқасын айтқанда, мынау 18-ді мына 17-ге қойғанда мына 19 шығады. Міне 19 шығады. Міне осы 19-дың өзін қазірдің өзінде Мещерскийдің формуласы деп атауға болады. Векторлы түрде жазылған Мещерскийдің формуласы. Яғни 19, былайша айтқанда, әлгі біздің бірінші нәтижеміз деуге болады. Мещерскийдің формуласы деп атауға болады. Тек қана енді кемшілік деуге болмайды, в кавычках дейді ғой, енді орыстарда сондай сөз бар. Кавычка, тырнақшаның ішінде айтсақ, тек қана тырнақшаның ішіндегі ғана минусы, ол жаңағы векторлы түрде жазылған Мещерскийдің формуласы 19. Енді өздеріңіз білесіздер, мына физикада мынандай заң бар. Күш дейміз ғой біз, сила, күш. Күш ол аддитивтік шама деген сөз. Мысалға, бір күш болса, жарайды бір күш. Екі күш болса, екі күшті қоса салуға можно. Үш күш болса, үшеуінде қосасың. Яғни күштер, егерде қосымша күштер пайда болып жатса, ол жаңағы жүйеге қосыла береді. Мынау 20-шы формула, осы Мещерскийдің формуласына мынау F деген, әзірше біз білмейтін қайдағы бір, сондай сөз бар қазақта. Біз білмейтін қайдағы бір сыртқары, тысқары бір белгісіз күш. Енді жалпылап жазғанда, мысалға, біз әуелде мына формуланы біз қорыта бастағанда, мынау ракетаға сыртқары күш жоқ қой, әсер етіп тұрған. Ол неден былай қарай оң жаққа жылжып бара жатыр. Ол тек қана мынау бөлініп атқан бөлшек,
бөлініп жатқан бөлшек дм. Сол былай қарай кеткенде импульстің сақталу заңыменен мынаны оң жаққа қарай итереді. Былай оң жаққа қарай. Сыртқары күш жоқ. Мещерскийдің мына теориясы бойынша мына жерде біз міне оған қосымша сыртқары күшті қосып қойдық. Енді жалпы жағдайда на всякий случай дейді ғой, енді вот на всякий случай жалпы жағдай дегенде осы. Мінекей сонда 19 бен 20 Мещерскийдің формулалары. Енді әрі қарай былай істейді. Мынау дмдт деген бұл не? Әлгі ракетаның массасының кішіреюі ғой, азаюы. А ракетаның массасы неге азайып жатыр? Өйткені мына жерде мынау дм былай қарай солға кетіп жатыр. Енді жай қарапайым тілді қоя тұрып, ғылыми тілмен айтсақ, мынау 21-ді расход топлива дейді. Отынның жұмсалу мөлшері. Яғни мысалға дмдт өлшем бірлігі міне тұр ғой, килограмм секунда. Сонда бұл анау ракетаның ішіндегі жанатын отынның шығыны. Шығын немен өлшенеді? Шығын масса килограмм бөлінген секундамен өлшенеді. Мінекей сонда мынау Мещерскийдің формуласы тағы да мінекей векторлы түрде жазылған. Мына жерде мына 23-ші формула анау әлгі отын топливаның шығыны, ол абсолюттік шама. Біз оны минус болып тұр, анау векторлы түрде минус болып тұрса да, біз оны абсолюттік шамасымен алуымыз керек деген сөз. Мынау 23. Мінекей. Сондықтан мінекей мынау Мещерскийдің формуласын көп жағдайда мына түрде жазады. 24. Бұл жерде жаңағы отынның шығыны, расход топлива деп атайды. Так, енді бұл Мещерский бұл формулаларды қорытқан. Бұлар не қылған формула? Былай қарасаңыздар, бұлар физикалық заңдылықты сипаттайтын формула. Физикалық заңдылықты. Не қылған заңдылық сонда? Мына Мещерскийді қорытқанда біз қандай заңдылықты пайдаландық? Бұл жерде біз жаңағы импульстің сақталу заңын пайдаландық. Ол физикалық заң. Импульстің сақталу заңы, сосын Ньютонның жаңағы екінші заңы, және үшінші заңы екеуі бірмен бірі түйісіп жатады. Импульстің сақталу заңы, Ньютонның екінші заңы, F тең ma, немесе F тең mdvdt. Сосын жаңағы действие равно противодействию деген сол үш заң бірмен бірі былай айтқанда былай бүйтіп қабысып түйісіп жатады. Орысша айтқанда их почти не разделишь, они вместе идут. Вот сондықтан мынау ол енді физикалық тұрғыдан, мен мына Мещерскийдің формуласын физикалық тұрғыдан сіздерге айтып сипаттап бердім. Ал енді математикалық тұрғыдан бұл не? Математикалық тұрғыдан мынау 24, бұл олар былай деп атайды математиктер. Тағы да қайталаймын, әр нәрсеге өзі мамандықтың көзқарасы болады. Мына физиктің көзқарасы ол былайша көреді, а математик ол басқаша көреді. Мынау 24 формулаға математиктің не деуші еді, математиктің көзқарасымен айтатын болсақ, бұл бірінші ретті кәдімгі дифференциалдық теңдеу. Бірінші ретті кәдімгі дифференциалдық теңдеу, ол енді математиктің көзқарасымен мен айтып отырмын. Мына 24-ті Мещерскийдің формуласын. Енді осы жерде мына Мещерский формуланы қорытты, бірақ ол шығарған жоқ. Аяғына дейін ең біріншіне шығарып, осы 24-те Мещерскийдің формуласы. 22-де сол Мещерскийдікі 20, сосын 19. Міне осы формула, Мещерскийдің формулалары, бұлар математиктің тілімен айтқанда бірінші ретті дифференциалдық теңдеу. Енді осыны аяғына дейін ең бірінші болып жаңағы Циолковский шығарған. Циолковский енді сіздер білесіздер, мектепте де оқыдыңыздар ғой, мынау космонавтиканың теориясын қалаушылардың, ол да бірінші қатарында жүрген адам Циолковский. Бұрынғы Ресейдің ғалымы, жаңағы Мещерский да солай бұрынғы Ресейдің ғалымдары. Мінекей Циолковский шығарған. Сонда мінекей мынау 26-дан бастап осы Циолковскийдің жаңағы шешімін қазір көрсетеміз. Енді Циолковский, енді өздеріңіз білесіздер, мынау математикалық тұрғыдан қарағанда әрбір дифференциалдық теңдеудің өзінің шығаратын амалдары, жолдары болады.
мысалға бірінші ретті дифференциалдық теңдеудің метод разделения переменных деп атайды. Переменный, значит, переменный өзгермелі айнымалы шама. Міне айнымалы шамаларды, айнымалыларды бөлу әдісі дейді. Метод разделения переменных дегенде айнымалыларды бөлу әдісі дейді. Мінекей осы жаңағы Мещерскийдің формуласын шығарғанда Циолковский айнымалыларды бөліп жіберген. Сонда ол қайткен, мінекей 26-ны көріп тұрсыздар ғой, мына ол алғанда мына ды емді, мына үлкен емді мына оң жаққа жібереді. Біріншіден не істейді, тұрыңыздар. Біріншіден мына ДТ-ға қысқартып тастайды. Екі жақтағы ДТ-ны қысқартады, сосын мына емді мына жаққа жібереді. ДВ қайда? ДВ осы жақта тұр ғой. Астына мына уштықты жазып салады. Сонда мінекей жаңағы айнымалыларды бөлу әдісі. Айнымалыларды бөлу әдісіменен жаңағы Мещерскийдің теңдеуін бұл мына 27 деген түрге алып келеді. Енді 27-ші теңдеуді әрі қарай интегралдау оңай. Оны мына екі жақтан да интеграл алып жіберсе, мінекей мынандай логарифм m минус логарифм m нулевое, сосын мына жақ мынандай болып шыға келеді. Бұл жерде қараңыздар. Яғни мына 28 жаңағы бірінші шешім болып табылады. Бірінші шешім. Сонда ол не қылған шешім? Ол жаңағы Мещерскийдің формуласын Циолковский бірінші рет өстіп шығарды. Бұл жерде м нулевое мен в нулевое ол мынау уақыт, міне т нулевойға байланысты бастапқы мәндер дейді. Мына м, мына тұрған, мен көрсетіп тұрмын. м, сосын мына тұрған в екеуі қазіргі уақыт, актуальды уақыт дейді. Мына т. Ана т нулевой бастапқы уақыт болса, анау қазіргі актуальды уақытқа байланысты. Мінекей сондықтан осы 28-ден мінекей мынау 29 тамаша, әдемі, жақсы формула шыға келеді. Бұл Циолковскийдің формуласы. Мінекей ең аяғына дейін жеткізген дейді ғой. Ең аяғына дейін жеткізген жаңағы решение доведено до конца дейді. Шешім аяғына дейін жетілген осы Циолковскийдің формуласы 29. Енді мына жерде мынау әлгі әдебиетте бір деректер көрсетіле саған, анау ракетаның арт жағынан сапло дейді ғой, саплодан шығып атқан ыстық жоғарғы температуралы газдардың жылдамдығы осындай болғанда, мына массаның өзгерісі осындайға дейін жетеді екен. Көріп тұрсыздар ғой, анау әлгі настоящий шын ракетный технологияда, шын ракетамен айналысқан технологияларда осындай өзгерістерге дейін жетеді екен. Мынау 4 километр болғанда мынандай болып кетеді өзгеріс, 23 километр секунд болғанда мынандай болып кетеді, 5 километрде мынандай болып кетеді. 28-де ең үлкені ғой. 28-де. Так, мынау қанша? 23-де мынандай, мынау 4 километрде мынандай. Так, енді қанша уақыт қалды, қарап алайық сағатқа. Енді құрметті студенттер, құрметті балалар, былай, осы мына қазірге дейін мен сіздерге айтқан теория бұл мына жылдамдық кіші мәнде. Жылдамдықтың кіші мәндері релятивистік емес. Сондай сөзді естіген шығарсыздар. Релятивистік емес жағдай дейді. Орысша айтқанда нерелятивистский случай дейді. Нерелятивистский случай релятивистік емес жағдай. Яғни жылдамдық анау жарықтың жылдамдығымен салыстырғанда өте кіші мән. Мінекей біз мына 29 формулаға дейін сол релятивистік емес, яғни кіші жылдамдықтағы нәтижелерге қол жеткіздік. Енді осы Мещерский мен Циолковскийдің теориясы екінші жағдайда да шешіледі. Релятивистік жағдайда шешіледі. Релятивистік жағдай деген ол қандай жағдай? Ол жаңағы қатты жылдамдық. Қатты жылдамдықта жаңағы өздеріңіз білесіздер, енді мектепте енді азғантай өтеді. Одан кейін мынау жоғарғы оқу орындарына түскенде механика, курс общей физики, курс общей физикада механиканы өткенде сол кезде жаңағы Эйнштейннің релятивистикасы теориясы туралы алғашқы ұғымдар өтіледі.
жаңағы үлкен жылдамдықтарда. Значит, жаңағы с дегеніміз жаңағы жарықтың жылдамдығы ғой. Сонда жарықтың жылдамдығымен енді дәл сондай болмаса да енді аз маз кіші сондай үлкен жылдамдықтарда сол релятивистік жағдай дейді. Мінекей осы теория енді жаңағы мещерский менен циолковскийдің формулалары релятивистік жағдайда да шешімін табылады екен. Мінекей енді мына жерде осы 30-шы формуладан сол теорияны бастадық. Мінекей релятивистік жағдай. Мынау 30-шы формула осы релятивистік жағдайда массаның өзгерісін көрсетеді. М' переменная масса покоя ракеты, и ол анау жаңағы М нулевое бастапқы момент қой, иә. Бірақ сол масса покоя қозғалмай тұрған кездегі масса, соның өзі жаңағы өзгеріп жатады. Анау қозғалып жатқан кезде ракета. Мінекей мынау жаңағы 31 бұл не істелген теңдеу? 31 анау алдыңғы жақта қазір мен көрсетейін. 31 мынау ғой мінекей. Так, 31 қайсысы? Мінекей мынау 17-ге ұқсайды. 17-ге ұқсайды. Сосын мынау 19-ға ұқсайды. 19-ға ұқсайды. Мінекей 19-ға ұқсайды. Соны жаңағы релятивистік жағдайда жазғандағымыз мінекей мынау. Енді бұл жерде балалар былай. Енді әрі қарай кішкене мен уақыт шектеулі, сондықтан мен тез айтып кетуім керек. Енді мен тағы да айтам, бір ғана лекцияда барлығы от и до анау адам бастап яға дейін бәрі түсінікті болу мүмкін емес. Сондықтан мен қазір кішкене уақыт тақап қалды. Мына білесіздер ғой, 40 минут деген шектеу бар, 40 минут. Сол уақыт тақап қалғаннан кейін мен енді кішкене тездетіп, орыстарда бір күлкілі сөз бар, темпе вальса дейді. Вальстың вальс деген жылдам ойналатын музыка ғой. Вальстың әуеніменен кішкене тездетіп айтам. Тағы да сіздер енді кешірерсіздер, өйткені 40 минут шектеуі бар. Енді ол былай, кез келген теорияны жақсы білу үшін ана кітапты ашып қойып, қолға қалам алып, сонда жұмыс істеу керек. Черновой работа, бағана мен айттым ғой, вот өздеріңіз сонда істейсіздер. Мына жерде енді мінекей жаңағы мынау айттық қой бағана, у минус в, анау ракетаның өзімен байланысқан координат системаға көшеді. Мінекей у минус в, мынау қайтадан сол массаның өзгеріс формуласы. Сосын мынау жалпы векторлық түрде жазылды ғой мынау. Соны енді мына жерде x координатасы бойынша жазып кетеді. Мынау 33, сонда x координатасы бойынша жазып кеткен. Бағанағы анау 29 дедік па, сол теңдеу мінекей. Только мына бұл жерде қандай жағдай? Бұл жерде релятивистік жағдай, үлкен жылдамдықта. Енді мінекей мына өзі жаңағы Эйнштейннің теориясы өзі екеу ғой негізі. Специальная теория относительности Эйнштейна дейді. Ол Эйнштейннің бірінші теориясы, жаңағы Эйнштейннің бірінші арнайы теориясы дейді оны. Мынау университеттерде жоғарғы ЖО-да, жоғарғы оқу орындарында соны ғана өтеді. Анау екінші жалпы теориясын олар өтпейді. Оны теоретическая физика мамандығы ғана өтеді. Мынау сол СТО дейді, специальная теория относительности. Мынау специальная бірінші қарапайым теориясы. Сондағы формула мынау 34. Енді бұны мен сіздерге бұл жерде готовый күйінде беремін, өйткені ол енді қазір мен Эйнштейннің теориясына кіріп кетсем бір кем дегенде бір 5-6 тіпті 10 сағатқа дейін кетіп қалады сабақ. Мынау мінекей осы формуланы готовый күйінде аламыз да, жаңағы мына жерде мынаған пайдаланамыз. Мінекей мынау ux минус в, соған пайдаланамыз. Енді мына жерде мынау әуелі мінекей мынау 35-те мына жердегі жақшаның ішін ашу керек. Мынадан туындыны алғанда былай болып түрленеді. Оны өздеріңіз жаңағы СРЕС деген бар ғой, самостоятельная работа студентов. Студенттің өзіндік жұмыс дейді, сөз. Сонда сөзде өздерің домашний работада істейсіңдер. Мынау бұл жерде енді чисто математика работает, чисто математика. Осыдан осылай шығады, мынау да шығады, мынадан 33 пен 35-ті қоссаңыз. Содан қысқасын айтқанда, мінекей жаңағы мына формуланы 34-ті пайдаланып істегенде, сонда қысқасын айтқанда, мынау мінекей 37 Мещерскийдің формуласы қайтадан шықты. Бірақ
бұл уже қандай случай? Релятивистік жағдай. Релятивистік жағдай деген сөз, ол значит жылдамдық өте жоғары. Анау жарықтың жылдамдығыменен енді соған тең болмаса содан біраз кіші, бірақ сонымен пара-пар. Қазақта сондай сөз бар, пара-пар деген. Мен естіген бала кезімде. Орысшаға аударғанда соизмеримый дейді ғой. Вот когда скорость в соизмерима со скоростью c, жаңағы, значит, өзінің жаңағы ракетаның қозғалыс жылдамдығы в, анау жарық жылдамдығы c менен тең болмаса да соған сәйкес пара-пар. Вот сондай жағдайдағы мынау Мещерскийдің теориясы, Мещерскийдің формуласы мынау 37 болып шығады. Міне 37. Яғни біз Мещерскийдің теориясын екінші жағдайда да қорытып шығардық. Екінші жағдай ол қандай жағдай? Ол жаңағы релятивистік жағдай. Енді мынау әрі қарай соны енді кішкене әлгі сәл-пәл дейді ғой қазақта, сәл-пәл түрлендірген түрі ғой. Негізгісі мынау, міне 37 негізгісі. Мещерскийдің жаңағы релятивистік жағдайдағы теориясы негізгі мынау 37. Мынау енді соны сәл-пәл түрлендіргендегі түрі жаңағы мынаның таңбасын ескерген. Егер де біз жаңағы әлгі ракетамен байланысты связанный, сонымен бірлескен координат жүйесіне тұрып алсақ, онда жаңағы ұштрих жаңағы минус санмен жазылу керек. Өйткені анау x осі мынау v былай қарай оң жаққа қарай плюс, а былай сол жаққа қарай минус. Мінекей сондықтан сол таңбасын ескеріп жазғанда 39 болады. Содан мына интегралдай келе жаңағы мына Циолковскийдің мына формуласы шығады. Енді құрметті студенттер, жағдай былай. Енді мінекей мына мен сіздерге ұсынып отырғаным электронды түрде, цифрлық түрде YouTube'да бұл енді лекция. Бұл жерде әрине мына YouTube арқылы біз мынау есептерді мынандай практикалық есептерді егжей-тегжеймен шығарып отыра алмаймыз. Оған жағдай келмейді. Енді жағдай келмегенде былай, оны мен енді отырып мына есептерді егжей-тегжейін бәрін шығаруға болар еді. Оған бірақ менің шыдамым жетсе де, құрметті тыңдаушылар, енді өздеріңіздің шыдамдарыңыз жетпейді. Сондықтан мынау YouTube каналы арқылы мынау әлгі сіздерге мынау тыңдататын, көрсететін, тарататын бұл лекциялар әлгі не нәрсенің болсында, не нәрсе болса да соның түбіне жету деген сөз емес. Түбіне жете алмаймыз біз. Бұл ғылым, білім мен ғылым деген ол анау космос қандай шексіз болса, бұл да сондай үлкен шексіз дүние. Сондықтан мынау енді практикалық есептер, неше түрлі қызық практикалық есептер бар. Оны енді мен өзім сабақ беретін университетте, қазір мен Астана International University деген жерде сабақ беріп жүрмін. Астана International University, Астана халықаралық университеті. Мына Астана қаласында Қабанбай Батыр 8 деген адресте орналасқан жақсы университет. Мен осы биыл мынау 25 жылдың осы 1 қыркүйегінен сол университетте істеп жатырмын. Мына осы жалпы физика курсы, оның ішінде механика, молекулярка, электричество бәрі кетеді. Осы теориялық физика, оның да анау жаңағы классический механикадан бастап аяқ жаңағы атомный, ядерный, квантовый механика бәрі кетіп жатыр. Содан сабақ беріп жүрмін. Сондағы өз студенттерімізбенен сонда біз шығарамыз мынандай практический есептерді. Сондықтан мінекей әзірше бүгін осымен ғана сіздерге шектеле тұрайын. Мінекей көріп отырсыздар ғой, неше түрлі небір қызық есептер бар еді. Тамаша енді. Мына есептердің өзінің енді қазір, мен сіздерге қазір 40 минут аяқталып қалды.
қазір мына 40 минуттан кейін мына мен запись жасап отырған так аты қалай еді, зум. мына зумның өзінің менде бесплатный версиясы ғой, запись жасап отырған. Бұның өзінің сондай қасиеті бар. Қазір 40 минут толғанда өзі автоматически тарс еткізіп өшіре салады. Автоматически выключается, все. Мен түктеп үлгермей қалам. Сондықтан мінекей қазір сағатыма қарап отырмын, 40 минут уақыт тақып қалды. Бұл өзі сарт етіп автоматически өшіре салғанша, мен сіздерге осы сабағымның аяқ жағы осы деп, аяқталып жатыр деп сөйтіп айтып мінекей үлгерейін. Мінекей сондықтан құрметті тыңдармандар, осы мынау енді өте қызықты тақырып, өте сондай интересный тақырып. Енді бұл мына ракетаға байланысты, мысалға осы тақырыпты айтатын болсақ, мына мен өзімде әлгі қазақта сондай сөз бар, құралақан емеспін. Сондай сөз бар, естіген шығарсыздар, құралақан. То есть мен осы салада әлгі бос емеспін, пустой емеспін, ноль емеспін деген мағынада айтылады ғой қазақта. Сондай өзі көне сөз, құралақан емеспіз. Яғни осы салада қызмет етіп жүрген ғалыммын. Осы салада мен өзімнің де нәтижелерім бар, жұмыс істеп жатырмын, есептер шығарып жатырмын, нәтижелерім бар. Мінекей жаңағы анау ракетаның арт жағында әлгі айттық қой, ағынша, струя. Ағыншадан шығатын жаңағы струяның жаңағы біз импульсін есептеп, мынау менің ғылыми мақалам. Өзімнің жаңағы көмекшім, шәкіртім Какимова Клара Шамильевна деген кісіменен, бұл кісі анау неде істейді, анау Қарағандыда істейді, мынау мен Астанада. Мынау бұрынғы жұмыс орным жазылып кетіпті мына жерде. Мынау мен былтыр істегем сонда, физико-технический лицей былтыр істегем. Мынау сол бұрынғы орным қалып қойыпты, былтырғы мақала ғой. Қазір енді мен жаңа айттым ғой, АИУ-да істеймін. Астана Интернационал университет, халықаралық Астана университеті, Қабанбай 8 адресі. Вот ол физика мен математиканың мұғалімдерін дайындайды, жаңағы университет. Так что келіңіздер, оқуға түсіңіздер, физика, математика және информатиканың мұғалімдері болыңыздар. Сол университет, сол жаңағы физика, математика, информатика мұғалімдерін дайындайды. Өзім соны істеп жатырмын. Жақсы университет, тамаша университет, жақсы білім аласыздар, диплом аласыздар. Сосын мектеп болсын, колледж болсын, колледж, мектеп, жаңағы жоғарғы оқу орындары айдай неше түрлі жерлерде сондай физика, математика, сосын информатиканың ұстаздары болып шыға келесіздер. Ал мынау мінекей бұл менен жаңағы Қабанбай 8 АИУ-ға оқуға түсем дейтін балалар болса, солар үшін айтып жатырмын. Ал енді мынау менің өзімнің ғылыми мақалам, мінекей мынау струя. Мынау струядан шығып жатқан мынау профиль скорости, профиль температуры, мынау соның міне есептейтін формулалары. Мынау менің өзімнің докторский диссертациямнан алынған формулалар. Мінекей осындай формулалар бар. Сол бойынша мынандай турбулентный ағынша, ракетаның артындағы сапло ғой, содан шығатын біз жаңағы мынау осының импульс, қайда кетті импульс? Так. Ой, міне импульсын. Соның импульсын есептегем, короче. Содан кейін ғылыми мақала шыққан. Мінекей сонда көріпсіздер ғой, мінекей мына жолғы менің есебімде ана саплодан шығатын ағыншаның импульсы көрдіңдер ма? 6534 ньютонға дейін кетеді екен. Мінекей сонда салыстырғанда дәл шыққан. Мінекей 6534 ньютон, мынау 6533. Сонда дәлдік өте жоғары. Міне осындай ғылыми мақала жазғанбыз. Мінекей мынау менің мақалаларым. Сондықтан енді тағы да қайталаймын, қазір мынау Zoom 40 минуттан кейін өшіп қалады. Сондықтан осыменен бүгінгі сабақты аяқтаймыз. Тыңдаушылар, сіздерге рахмет. Келіп осы YouTube каналынан менің осындай физика, ғылыми физика, не деуші еді, общий физика, жалпы физика, теоретический физика, ғылыми физика, арасында мектептің де физикасы бар. Сондай менің лекцияларымды тыңдаңыздар. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Барлықтарыңызға жақсылық болсын, амандық болсын, бақыт болсын, қуаныш болсын. Жақсы менің тыңдармандарым, сау болыңыздар. Келіңіздер, лекциялар тыңдаңыздар. Әлгі не деуші еді, қазір сондай модны ғой, лайк қойыңыздар. Ставьте лайк қойыңыздар деп қазір бәрі айтады ғой. Сондықтан енді мен де айтайын. Тыңдаңыздар, менің лекцияма лайк қойыңыздар. Аман сау, жақсы, бақытты болыңыздар. Так, қалай өшіреміз енді?